Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен бүгінгі эфирімді бұл жоспарлаған жоқ болатын. Маған бір досым, танысым YouTube каналға жарияланған Ермұрат Бапидің интервьюін салып жіберіпті, сілтемесін. Соған пікірімді білгісі келеді екен. Ол YouTube канал Полит ТВ Оппозиция сегодня деген канал екен. Сонда енді қазақша жүргізілген толықтай соған мен өз пікірімді білдіргім келіп отыр. Бұл депутат болғандықтан мен бұларға осы жақын арада бұлар аз күн қалды, несі бітет, каникулдары, жұмысқа кірісу керек. Сол себепте бұларға мен кәдімгідей өздерінің міндеттерін естеріне салғым келіп отыр. Бұл жерде ол негізгі журналист, қазіргі президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа деген пікірін білгісі келеді екен. Соған мысалға Ермұрат Бапи сөздерін жазып алдым, не қылмас үшін. Пікірімді сол телефонға жазып алдым, екінші телефонға. Соны бәріне естіртейін деп отырмын. Бұл жерде баяғы өзін не қылады ғой, мен оппозициялық бағыттағы не болдым деп, газет шығардым деп бөседі. Ал енді қандай адам болып кеткенін енді тыңлаңыздар. Сол неге биліктің төңірегіне жете алмай жүрген сорлы екен, мынадан көресіздер. Тоқаев жайлы не дейді? Елді өзгертуге басқа тұлға жоқ дейді, Бапи айтады. Тоқаевтан басқа тұлға жоқ дейді. Оған көмектескім келеді дейді. Ол кісінің тазалығы, реттілігіне тамсанатын айтады. Тұрған тұрпатына қарап көмектескім келеді дейді. Бұл енді жағынудың бір шеберлігін көрсетіп жатыр ғой енді. Бірақ тағы өкініші бар ма сондай. Бірақ ол кісінің айналасында да төңірек бар, жақын алыс айналасы бар деген сияқты деп қояды. Олар оны көре алмайтын сияқты, жолатпайды мысалға. Соныған не болады, пұшайман болады. Бұлай енді оған Тоқаевқа енді сенің не керегің бар деген сұрақ туындайды ғой. Оған өзі қойылмаса да өзі жауап ретінде айтады ғой. Мен оған барғанда активтерді қайтару мәселесін көтерсем дейді. Одан кейін Думанның сотталу себебін білгісі келетін айтады. Мысалға. Бұл енді неге ешқандай неге жатпайды ғой. Тоқаевтан соны білгісі келеді. Сонда біліп отыр ғой, сонда ол Тоқаевсыз болмағанын. Әйтпесе оны прокуратурадан, соттан неге білмейді ол? Оларды сілтеген шығар, жоғардан бұйрық келді деген. Тағы өзі оны тағы ақтайды. Мен Тоқаев жайлы айтады ғой. Мен оған барғанда, мен ойлаймын дейді, Тоқаев Думанды немесе Маратты сотта деп айтпағанына сенімдімін дейді. Олай ол айтпаған дейді, я? Сонда ол неге одан сұрау керек? Сонда ненің аяғы соған тіреліп отыр ғой мысалға. Ол не жолы мысалға прокуратура, сот, соның бәріне алдарынан өтті ғой. Мысалға ол тергеуші ондай не шығармайды. Немесе әкім мысалға, бірде-бір әкім Марат мысалға Жыланбаевты немесе Думанды соттаңдар деген қаулы шығармайды. Әкімдер не
митингге, заңсыз митингіге шықты деп қаулы шығарады да жазалауды талап етеді ғой. Ал енді мына қылмыстық іске келгенде бірде бір әкім, бірде бір министр, ары берден кейін сол кездегі Тұрғынбаева болсын, басқа министрлер болсын, немесе прокурор болсын, Думанды немесе Маратты соттатыңдар деген бұйрық шығармайды. Өзінің қызметкерлеріне сөзі де өтпейді ары берден кейін. Бүкіл полиция, прокуратура, сотқа бәрінің сөзі өтетін адам керек қой. Ол президент аппараты арқылы келіп түседі, сондай нұсқау, бұйрық. Оны ол жақсы біледі ары берден кейін. Ал президент аппаратына кімге жүгінеді? Тоқаевтың өзіне жүгінеді. Ол Тоқаевтың пәрменінсіз Мараттың да, Думанның да үстінен қылмыстық іс қозғау жөнінде нұсқау тек қана сол жақтан келгенін ол біліп отыр, сезіп отыр. Сонымен өзі білдіріп қойып отыр. Кімнен соны білгім келеді деп. Тағы не айтады? Сонда ондай нұсқау, бұйрық тек қана Тоқаевтан. Себебі әсіресе мына Жыланбаев жайлы, мысалға, дүние жүзіне белгілі адам, мысалға, оны бірде бір министр, бірде бір прокурор ондай неге бара алмайды. Ол тек қана анық нұсқау және де ең жоғарғы қазіргі өзі де айтып отыр. Одан басқа не дейді? Ішкі дүниесі, санасы мықты адам деп қояды. Ондайға бармайды, өз аузынан естігім келеді дейді. Өз аузынан естігім келеді дейді. Сіз қалай ойлайсыз деп журналистен сұрақ қояды. Менің ойым осы деп түйіндеп қояды. Ар жағын өздерің не қыла беріңдер, ойластыра беріңдер. Одан кейін сұрағым келеді дейді. Көмектескім келеді деді ғой. Кімнің көкесін танытып жіберейік, соны да білгім келеді дейді. Сонда Тоқаевтың дұшпандары болса, бізге айтып қойыңдар, маған айтып қой, кімнің көкесін танытып жіберейін деген нені де айтады ғой. Сонда ол біреудің көкесін таныту үшін бір қызмет сұрап отырған шығар. Сонда ол кім болғысы келеді? Ақпарат министрі ма, әлде бір ірі мемлекеттік бір каналдың қызметке басшы қып орналастыруды талап етем екен. Біреудің көкесін таныту үшін кәдімгі билік иесі болу керек қой. Міне оның дәмесі қайда жатқан осыдан өзі білдіріп қояды ары берден кейін. Тағы не дейді? Тоқаевты жоғын жоқтап, кімнің көкесін танытпақсың деген сұрақ тағы туындайды. Одан, Тағы не айтуға болады? Сол осы передачада, мысалға, интервьюында. Ол кісіден ештеңе сұрамаймын деп қояды. Тағы ақталып қояды. Ештеңе сұрамаймын, сұрайын деп те тұрған жоқпын дейді. Мысалға, сөйтіп сөзін аяқтайды. Одан кейін бұлар мысалға депутат болып, мысалға осы 2,5 жыл болып қалды ғой, мысалға депутат болғалы. Сонда өздері не бітірді мысалға? Бүкіл депутаттар, ол жалғыз Бапи емес, бүкіл депутаттарға сұрақ қоюға болады. Мысалға біздің барлықтарымыздың, мысалға демократиялық, конституциялық құқымызды қалпына келтірдіңдер ме деген сұрақты қойсақ, мысалға, ол орынды болады.
мысалға бапидің және барлық міне депутаттардың есіне салып қоймаса миларына кірмейтін сияқты. Конституция мен шығарылған заңдар бірінші кезекте шығарған заңдарға бірінші жауапты депутаттар екенін естеріне саламыз. Кез келген шығарылған заң Конституция мен парламент бекіткен, ратификация жасалған заңдарға сәйкес болуын қадағалау міндеті тұрады. Кез келген заң Конституция мен халықаралық адам құқы жөніндегі заңдарға сәйкес болуы керек. Ал егер ол заңдар Конституцияға, халықаралық заңдарға қайшы болса, ратификация жасалған, ондай заңдардың заңдық күші болмайды, оның күші жойылуы керек. Бізде ондай Конституцияға қайшы заңдар өте көп. Оларды қадағалап жүрген парламент жоқ. Кез келген қылмыстық немесе әкімшілік, одан басқа да кез келген заңдар конституциялық заңдарға сәйкес болуын депутаттар ғана қадағалайды. Соған бастарымен жауап береді. Заңның конституцияға сәйкестігін анықтап барып бекітеді. Кез келген заңды сол конституцияға сәйкестігін қадағалап, содан кейін барып бекітеді. Кез келген қабылдауға тиісті заң конституция немесе халықаралық заңдарға қайшы болса, негізгі заңға тәуелді заң актілері немесе подзаконный акт дейді ғой, олар конституцияға немесе халықаралық заңға қайшы болса, олардың да заңдық күші болмайды, олардың да күші жойылады. Мысалға, нелердің маслихаттардың қабылдайтын заңға тәуелді актілері бар, подзаконный акт дейді. Мысалға, Алматы жайлы айтайын. Мысалға, Алматыда үш жерде ғана митинг өткізуге рұқсат деген өздерінің заңдық актілері бар, подзаконный акт. Олардың заңдық күші болмайды, жоқ, олар ондай заң шығаруға хақылары жоқ. Себебі ол конституцияға сәйкес келмейді. Мысалға, Шоқан Уәлихановта алаңында немесе Сарыарқа кинотеатрының алдында немесе Ганди паркінде ұшақ жерді белгілеуге ешқандай қалалық мәслихаттың депутаттарының хақылары жоқ. Ондай заңның күші жойылу керек. Оны да қадағалау, мынау заңға қайшы деу депутаттардың құқы. Оны кез келген, мысалға, депутат Алматыдан сайланған келіп, мына шығарған заң актілерінің заңдық күші жоқ деп күшін жоюға хақысы бар. Ол істелмейді, мысалға. Тағы қайсыны? Одан кейін міне, әкімдердің заңсыз иеленіп отырған билігіне тосқауыл қойды ма екен, мысалға? Қазіргі депутаттар. Мысалға, құқымызды әкімдер қандай заңға сүйеніп аяққа таптайды? Мысалға, оны анықтап айтсақ қазір, қалай ғана заңсыз құзыретке ие болып отыр әкімдер? Қалай ғана заңсыз қаулармен бізді жазалау құқығына ие болып отыр? Осындай сұрақтар. Мысалға, митингке, пикетке, жиналыстарға шығу үшін біз атасының басына әкімдерден рұқсат сұрауымыз керек, Қандай қақысы бар біз әкімдерден рұқсат, қандай атасының құны бар? Біз оларға барып, басымызды иіп, рұқсат сұрауымыз керек. Ол біздің конституциялық құқымыз.
митингке шығамыз ба, шықпаймыз ба? А ол рұқсат бере ма, бермей ма деген қандай хақысы бар? Ол заңсыз билікті иемдену, ол қылмыстық жазаға тартылу керек. Сондай заңсыз билікті иемденген үшін. Митинг, пикет өткізе қалсақ, әкімдер өткен митинг немесе пикетке мен рұқсат бергенім жоқ. Заңсыз митинг деген қаулысын жариялайды. Жариялап қана қоймай, полиция, прокуратура, сотқа дейін жібереді. Заңсыз шараға қатысқан азаматтардың үстінен шара қолданыңдар. Әкімшілік іс бойынша ғой енді. Шара қолданыңдар деп прокуратура, сот, полиция, прокуратура, сотқа дейін сондай жібереді, талап етеді, шара қолданыңдар деп. Ал оның орындалуын өзінің орынбасары немесе ішкі саясат бөлім басшысына тапсырады. Соны оның қаулысының орындалуын қадағалайды. Сонда ол сот, полиция, сот, прокуратураның ісіне тікелей араласу, соларға нұсқау беру. Қаулысы ол заңсыз, ол кәдімгі сол заң қызметкерлерінің ісіне тікелей араласу, а ол қылмыстық жауапқа тартылу керек. Міне, осыны да депутаттардың миына құйып жатырмын, миларыңа құйып алыңдар. Бұл заңсыз билікті иемдену. Сол заңсыз жазалау талаптары полиция, прокуратура, соттан өзінің көмекшісінің қадағалауымен орындатады. Уже айттым, сот, полиция, прокуратураның заңсыз билігін жүргізеді. Араласып, заңсыз билігін жүргізеді соларға. Бұндай қаулы шығарған, заңсыз билікті иемдеген әкімнің үстінен қылмыстық іс қозғалуын, қылмыстық жауапқа тартылуын, заң шеңберінде неге азаматтық қоғамға қолдау көрсетпедіңдер, немесе көрсетпейсіңдер? Әкімдерді жазаға тарту үшін сендер қолдау көрсетулерің керек. Сот неге қылмыстық іс ашпайды, неге тыңдау өткізбейді, прокуратура немесе соттарды неге қадағалауға алынбайды? Заңды шеңберде неге қадағаламайсыңдар мысалға? Қадағалау сендердің міндеттерің, депутаттар, міне, билік әкімдердің қылмыстық жауапқа тарту жөнінде сендер азаматтық қоғам, әрбір белсенділерге қолдау көрсетулерің. Ол жалғыз нелері емес, ол міндетті түрде жалғыз депутаттар емес, міндетті түрде адам құқын қорғау ұйымдары бар, заңгерлер бар, барлығы бірге отырып әрине. Ал соңғы несін, мысалға, заңдық күші бар, ол депутаттар, конституциялық сот бар. Қажет болса соларды да өздерің тартпайсыңдар ма, конституциялық сотты? Егер оны істемесеңдер, сендер кімге керексіңдер, осы депутаттар? Кімге керексіңдер? Егер біз соттың ісіне араласпаймыз деп қояк өткенде, Ермұрат Бапи, кімнің сотында, бесеудің сотында, тағы да заңсыз іс қозғап жатыр ғой. АС-ке қарсы 5 азаматтың үстінен. Соған өзінше қатысқан болып келіп, далаға шыққанда соттың ісіне араласпаймыз дейді. Атаң басына онда депутат болып отырсың ба? Ондай сандырақты айтпаңдар бұдан бұлай. Одан кейін Конституцияның кепілі болып табылатын тек қана президент емес. Ылғи айтатындары Конституцияның кепілі президент деп. Бірінші кезекте Конституцияның кепілі президент емес, бірінші кезекте ол парламент. Соны естеріңе
мына миларыңа құйып қойыңдар. Бірінші кезекте мына миларыңа құйып қойыңдар. Сендерсіңдер Конституцияның кепілі, депутаттар. Ал президент болса, ол Конституцияның ол да кепілі, бірақ ол Конституцияның кепілі бола тұра өзі Конституцияны бұзып отыр, заңдарды бұзып отыр. Оны одан сұраныс жасамайсыңдар. Оның қанша рет конституциялық заңдарды аяққа таптап, әкімдерге заңсыз құзырет беріп, оның бәрі президенттен басталып отыр. Одан кейін президент аппаратының бүкіл нелерге, әкімдерге, сот, прокуратура, полицияға нұсқау беру, оның бәрі сол президент аппаратынан тікелей президенттен жүріп жатыр. Ол да үлкен заңсыздық. Оны неге тексермейсіңдер? Мына заңсыздықтарыңды қойыңдар, болмаса шара қолданамыз деген әңгімені жүргізбейсіңдер. Қажет болса импичмент жариялаймыз деп біреуінің ауыздарыңнан шықты ма? Тілдеріңді бір жерге тығып қойдыңдар. Серікжанның сөзі өте жақсы айтылған. Үруге лицензиясы бар бір 5-6 ма 10 шақты депутаттар бар, үруге рұқсаты бар. Ол кейбір әкімдердің кейбір істеріне немесе министрлер бір мекеме басшыларын сынаған болады. Одан кейін зияны жоқ бұрынғы нелерге кім еді Назарбаевтың тұқымдарына тиісуге, үруге соларға қарсы лицензиясы бар, рұқсаты бар. Ал қазіргі Тоқаевқа келгенде біреусінің аузы ашылмайды ғой. Себебі ондай лицензия жоқ, құқы жоқ. Ай, бетсіздер, бетсіздер. Тағы не дейді? Ондай жаңағы импичмент жариялау қайдан болсын сендерді? Ондай ерлікті күтуге болмайды, мысалға. Әйтпесе, баяғда демократиялық мемлекет орнар еді ғой. Одан кейін міне, тағы Бапи тағы былай дейді. Мен тек қана елдің болашағына қарсы, дінге қарсы әртүрлі аласапыран жағдайға байланысты биліктің әрекеті қалай болатынын білгім келеді. Одан басқа менде бұйымтайым жоқ деп қояды. Мысалға, оны күнделікті көріп жүрсің ғой, онсыз да. Мысалға, елдің болашағына қарсы, дінге қарсы әртүрлі дейді, аласапыран жағдайға байланысты биліктің әрекеті. Ол елдің болашағын ойлайтын билікте ешкім жоқ. Олар өздерін сынайтындарға қарсы. Бүкіл президент аппараты, әкімдер, ол кәдімгі халыққа қарсы, соның ішінде белсенділерге қарсы, қозғалыстарын, партиялар, профсоюздың басшылары болсын, қайсысы болса да бас көтерген әрбір азаматтарға қарсы, бүкіл мына істеп отырған тірліктер, соны не көріп білмей отырсыңдар ма? Міне осындайды, Бапидің осындай несі интервьюі айтқызбай енді қоймайды. Так, тағы не дейді? Тағы бір нені айтады. Бұл 2,5 жылдан бері депутат болып отыр. Сол 2,5 жылдан бері Тоқаев оны әлі қабылдамапты, әлі қабылдамаған ешқайсысын. Бұларды керек қылмайды. Адам екен деп жүрген жоқ бұларды. Дейді, мені қабылдамаса да дейді,
бірін қабылдасын. Сонда ешқайсын мына үргіш депутаттардың ешқайсын қабылдап жүрген жоқ қой ол. Әлде депутаттық фракциялардан біреуін қабылдайды ма екен деп те қояды. Ой, бейшара, я. Сонда мына қазір Тоқаев мына бірде-бір депутаттарды адам қатарына санап жүрген жоқ қой. Сен депутат болғаннан кейін сенің құқыңды пайдаланып Тоқаевты есеп бер деп алдыңа жүгіріп келетін қылу керек қой. Ол істемейтін болса, оның көзін құрту керек. Импичмент жариялап. Құқыларыңды пайдаланбайсыңдар ма? Қаңтардағы қырғын үшін, одан кейін ненің жалған ақпарат таратқанын, соның өз жеткілікті оған толық импичмент жариялауға. Тағы бір нені айта кетсе болады. Мынандай сұрақ болған екен. Президентке лайық қазір адам бар ма деген сұраққа әрине бар деп қояды. Бір-екеуін атап жібересің бе десе, ойбай, атауға болмайды. Оны қудалап бір оған қастық жасауы мүмкін деп қояды. Қастандық немесе қуғын сүргін көруі мүмкін. Болмаса тағы дейді, бүйтуі мүмкін дейді. Немесе, Ермұрат, бұның не? Мен өзіміздің президентіме адал адамын десе не деймін дейді. Сонда оның бар президентке лайық деп жүргендері сол биліктің ішінде жүрген адамдар ғой. Мені неге айтасың? Мен қазіргі президентке не дейді? Өзіміздің президент адал адаммын дейтіндер ғой сол. Мені осы енді біздің депутаттардың сыйқы осы. Сенген қойым сен болсаң, күйсеген аузың дұрайын дегенге келеді өзі. Осы депутаттар енді мына 1 қыркүйекке дейін қанша уақыт қалды, өз көп қалған жоқ. Енді жұмысқа шығады, ар жағын көре жатармыз. Енді депутаттар естідіңдер, осыны жеткізіңдер. Депутаттарға тигатын етті ма? Солай бәріне жеткізіңдерші. Осы естісін, білсін. Несіне депутат болып жүрсіңдер. Егер осындай конституциялық заңдар, конституциялық құқымызды қорғай алмаса, ол конституциямыз аяққа тапталып жатса, халықаралық өздері ратификация жасаған заңдар орындалмай жатса, онда мына депутаттар сендер кімге керексіңдер? Кімге керексіңдер? Өздерің жауап беріңдерші. Өздерің ар ұяттарың алдында жауап беріңдерші бірінші кезекте. Содан кейін сендер керексің ба, жоқсыңдар ма? Өздерің жауап беріңдер. Оданша құрмайсыңдар ма? Таратыңдар. Ең дұрысы мына билікті таратыңдар. Естеріңді жиыңдар. Бірақ сендерге сенім жоқ. Сендерден гөрі мына кімдер мына күштік құрылымдар мүмкін не қылатын шығар? Билікке өзгеріс өтіп, мемлекеттік төңкеріс жасап жіберу, соған көбірек сенуге болады. Мына депутаттар президентке импичмент жасағаннан гөрі аналарға көбірек сенім артуға болады. Ал оның екеуде болу екі талай. Сонда тек қана халықтың жалғыз жолы қалады, ол әрине көшеге жаппай шығып, билікті кетіру. Ол уже миллиондап шығады. Ол бәрібір ерте ме кеш пе ешкімнің шақыру билетін қажет етпейді. Ол
басқаның да емес, мысалға Мұхтардың да емес, менің де емес, басқамыздың да үшінші, төртінші қайсымыздың да ана шақыруымызды талап етпейді. Халық өзі бір күні бұрқ етіп шыға келеді. Ол да халықтың конституциялық құқы. Өзі соған келеді деп ойлаймын. Болмаса тағы одан гөрі мысалға биліктегілер өздері мына демократиялық жолға түсірсе, мына қазіргі президенттен бастап билікті кетіру керек, 93 жылғы конституцияны қайтару керек, сол бойынша парламент сайлауын, артынан президент сайлауын өткізу керек. Ал 93 жылғы конституцияның кем кетігін болашақ депутаттар өздері түзеп алады мысалға. Сол жолға түссе, ол нағыз заңды жол болады. Осы енді, осын таратыңыздар, комментарий жазыңыздар. Менің каналыма жазылмағандар болса жазыңыздар, лайк қойыңыздар. Сау саламат болыңыздар. Эфирде кездескенше.